Сәлем, достар, баршаңызға арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге осылай керемет жент шоколад дайындайтын боламыз. Қажетті заттарымыз талқан, сгущенка, сары май және шоколад қажет болады. Талқанымызды алып осылай үстінен сары майымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Майларыңызды ертіп құйсаңыздар да болады. Міне осындай масса дайын болды. Үстінен сгущенкамызды аз-аздан құя отырып араластыратын боламыз. Толық рецепті төменде описание бөліміне қалдырып кеттім, достар. Сол жерге қарап, көбейтіп жасай берсеңіздер болады. Міне осылай қоймалжын қолға жабысқақ масса дайын болды. Енді кез келген форма алып, немесе осылай қолменде формалар беріп жасай берсеңіздер болады. Мен осылай сопақша етіп жасап шықтым формасын. Өте дәмді болып шығады, және өте тойымды. Қазіргі ауызашарға жасап қойсаңыздар болады. Және осылай бауырсақ кесетін форманменен дөңгелек етіп, екінші түрін жасап алдым. Үстінен нығыздап басып, жақсылап, бір-екі рет ұрғылап жібересіздер, қолменен жай түсіріп жібересіздер. Формасы бұзылмайды. Дайын болған жинттерімізді әдемілік үшін осылай қағаздарға қойып шықтым. Не барлығын осылай дайындап алдым. Дайын болған жинттерімізді холодильникке 10-15 минутқа салып аламыз. Осы аралықта енді шоколадымызды ертіп алатын боламыз. Микроволновкада немесе отта қыздырып алсаңыздар болады. Міне шоколадымыз еріді. Жинттерімізді әдемі болып формасын ұстап тұр. Осылай барлығын шоколадқа малып шығатын боламыз. Барлығын осылай жасап аламыз шоколадқа батырып. Жасалу өте оңай, достар. Міндетті түрде жасап көріңіздер, және өз нәтижелеріңізбен бөліссеңіздер болады. Дөңгелек формадағы жинттеріміздің үстінен осылай әдемілік үшін шоколад пен сызықшалар сызып шықтым. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Назарларыңызға көп-көп рахмет. Осыменен жинттеріміз дайын. Жей берсеңіздер болады. Сіздерге де ас болсын. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, пікір білдіре кетіңіздер. Және каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін баса кетіңіздер. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.